Ұлттық арнада «Ұлы дала сазы» атта жаңа музыкалық жоба көрерменге жол тартты. Дәстүрлі музыканы ұлықтап, сол салада жүрген өнерпаздардың басын біріктірген бастама көпшілік көрерменнің көңілінен шығары сөзсіз. Музыка мәдениетін насихаттаған ауқымды жоба жайлы толығырақ тілшіміз тарқатып береді. Бұл атадан балаға мұра болған дәстүрлі ән, жыр термелер мен күйлерді одан әрі дамытып, өскелең ұрпаққа жеткізетін жоба. Осыдан 2 жыл бұрында ұлттық арна көрермендерінің назарына «Мен қазақпын» жобасы жол тартқан болатын. Ол жас өнерпаздарға үлкен сахнаға жол ашса, бұл жолы осы саладағы аға буынның шеберлігі мен өнері насихатталады. Дәстүрлі өнер жолында жүрген ағаларымыздың, апаларымыздың, біздің әріптестеріміздің орындауындағы осы өнерді бейнетаспаға түсіріп, оны алтын қорға да сақтау. Бұл да біздің негізгі бір мақсатымыз болды. Неге? Себебі бейнетаспаларды дейтін болсаңыздар, 80-90 жылдардағы бір үзік-үзік әрбір жаңа видеоларды көріп, біз кезіндегі біздің осы өнер жолында жүрген ағаларымыздың бейнелерін зор қыз деп тауып жатамыз. Ұлы дала сазы жобасының түсірілімі өткен жылдың қарашасында басталып, оның барысында 177 шығарма орындалды. Өнер шарасына 91 өнерпаз қатысты. Оның ішінде 16 термеші, 34 күйші, 39 әнші және 2 жыршы бар. Сондай-ақ Ұлы дала сазына Секен Тұрысбеков, Рамазан Стамғазиев, Сәуле Жанпейісова сияқты елімізге танымал дәстүрлі өнер майталмандары қатыспақ. Біздің ұлттық өнеріміз ол қазақтан өзге ешкімге керек емес. Біз осыны түсінуіміз керек. Қазақтың қазақылығы, қазақтың келешегі, оның барлығы осы шерімен шаттығын қақ бөліскен қазақтың қара домбырасының шанағына байланған. Біздің кіндігіміз осыдан үзіліп қалмау керек. Бүгінде ұмыт болған халық әндері мен қазақ композиторларының шығармалары да осы концерттерде орындалмақ. Енді 17 бөлімнен тұратын жаңа музыкалық жоба әр жексенбі сайын сағат 21:05-те эфирге шығады. Бір сағатқа созылатын сазды бағдарлама тамыз айына дейін жалғасады. Зұлқарна Ермұратұлы, Ертіс Ақпарат.